Бұдан кейін Ақшы құралында Бауыржан Байбек Сүлеймен жаңа спорт кешенін аралап, кешенде жастар үшін күрес, дзюдо, карате, көркем гимнастика, жүзу және тағы басқа спорт түрлері қол жетінді. Партия төрағасы бірінші орынбасарының айтуынша, жалпы сайлауалды бағдарламасы аясында биыл өңірлерде 127 мыңнан астам спорт секциясы ашылып, 22 мыңнан астам балалар үйірмелерінің жұмысы қайта жанданған. Жаттықтырушылардың жалақысы 1,5 есеге өскен, ал 2023 жылға қарай 2 есе артады. Осы күні кезектен тыс конференцияда Нұр Отанның облыстық филиалының жаңа төрағасы болып Нұрлан Ноғаев сайланды. Филиал басшылығының алдына әрбір аудан мен қалада сайлау алды міндеттемелерді сапалы орындау, фракциялар мен қоғамдық кеңестер жұмысын жандандыру, сондай-ақ партияның қоғамдық қабылдау бөлмелері арқылы тұрғындардың мәселелерін шешудің тиімділігін арттыру міндеттері қойылды, деді Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары. Партияның баспасөз қызметі таратқан ақпаратқа сәйкес, сапар барысында Бауыржан Байбек еліміздің батыс өңірлерінде Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан, Маңғыстау облыстарында сайлау алды, уәделердің іске асырылу барысын онлайн форматта талқылаған.